Бөкей ордасынан кейін облыс әкімі Жәнібек ауданына ат басын тіреді. Мұнда да мемлекеттік бағдарламалар аясында атқарылып жатқан маңызды істерді назар қалды. Оның ішінде елді мекендерді су және газбен қамтуда баспана құрылысының қарқыны бойынша оң көрсеткіштер бар. Сондай Алтай Көлгінов шекара бекетінде болып жай күйімен танысты. Әбділмән Соркүл жайылмаларын қалпына келтіру өткен жылы аяқталған болатын. Оған 370 миллион теңге жұмсалып, алып аумақты айналдыра 6 гидранысан салынды. Нәтижесінде жылма-жыл сорға сыңып кететін қарсуы көл тамандардың кемерін толтырды. Облыс әкімі маңызды жоба мал шаруашылығының өрісін кеңейтетінін атап өтті. Жайылмаларды жағалай Жәнібек пен Қазталыптың 5 ауылдық округі орналасқан. Здесь два больших лимана. Екі үлкен көл табанынан тұрады. Әбділмән 1030 гектар, және Сүргіл 840 гектар. Көктемде су молынан жиналады. Жоба бойынша жайылмаларды толтыру мерзімі 3 жылды құрайды. Мұнда 2-ден 6 миллион текше метрге дейін су қорын сақтау қарастырылған. Облыс әкімі әлем шаруа қожалығының жай күйімен танысты. Бүгінде ағыры құрылымға қарасты дала төсі мыңғырған мал. Мемлекеттік бағдарламаларды ұтымды пайдаланған шаруашылық төрт түлікті түгел түлетіп отыр. Мәселен, 1200 бас ірі қараның 90%-ға жуығы асыл тұқымды сиыр. Табынды құрамның сапасын арттыруда ғылыммен байланыс берік орнаған. Бүгінде мұнда Астанадан арнайы келген мамандар қолдан ұрықтандыру жұмысын жүргізуде. Енді келесі жыл бұйырса уже 100% біздер шығатын боламыз соғандар. Биыл где-то процент. Ау, биыл 370 бас сенеді отыр, қазіргі новый матчник где-то 450, ну, плюс-минус где-то 75% где-то нет. Ішінде плод бар ма, жоқ па, соны тексереді, содан кейін витаминдер егеді, бәрін вообще вот этот процесс оған уходит. Проделка расход есептеп отыр, где-то на одну теленку где-то 1012-15 вот примерно с работами, всем бәрін. Шалғайда жатқан Ағыбе ауылында да ілкімді істер тындырылуда. Сан жылдар дене шынықтыру сабағын сырт өткізіп келген ауыл мектебі заманауи спорт залға ие болды. Сондай-ақ елді мекендегі фельдшерлік-акушерлік пункті күрделі жөндеу жүргізілуде. Нысан тамыз айында пайдалануға берілмек. Ауыл ақсақалдармен кездескен өңір басшысы биыл Ағыбеге ауыз су берілетінін атап өтті. Бұл шаруаға қазынадан 280 миллион теңге бөлініп, бүгінде 177 үйдің 82-сіне құбыр жеткізілген. Материалдарың бәрі бар, бәрі. Тұрбаны қайдан аласың? Неге? Алюминден аладық. Магистральный қанша диаметр? 140 ғой. Жарай ма, сол жетеді? Жарайды. Насостарың қай жерде? Германияныкі, вилланыкі. А дебеті қанша судың? Дебеті 0,5. Жарты литр ғой, секунд. Жарты литр. Скважина бар. Ауылдағы тиянақты тірлік ағабуын өкілдерінде қуантып отыр. Қазақ айтады ғой, мына бітерістің басына жақсы келер қасына дейді. Бүгін бүкіл облыстың, ауылдың жақсылары келіп қуанып жатырмыз. Мінекей бәрінді өздеріңіз көзбен көріп жатсыз. Бәрімізге де бұл шынығы былай қараған уақытта шық тұса түсіміз келген жоқ. Осындай жағдай болады, біз бұндайды көреміз деген жоқпыз. Мінекей бәріне де ризамыз, рахмат көп көп. Облыс әкімі елбасы тапсырмасына сай Жәнібек Бөкейорда бағытындағы жол құрылысына қатысты жұмыстардың қолға алынғанын да айтып өтті. Бұл ауданның дамуына тың серпін берері анық. Өйткені жолдың қашықтығынан құрылыс сауда саласындағы кейбір жобалар қолдау таппай келген еді. Әрине аудан дамуындағы басым бағыт мал шаруашылығы болып қала бермек. Жақын келешекте ірі қараның басын 1 миллионға жеткізуіміз керек. Оған толық негіз бар. Жағдай шағын несие беретін болсақ, субсидия беретін болсақ, жерлерді беріп жатырмыз. Жаңа Әбділмән Соркүлді көріп келдік. Көктемде ана далаға кетіп қалатын судың бәрі тұр. Осындай ирригациялық құрылымдардың бәрін қалпына келтіріп жатырмыз. Су бар жерде мал азық болады. Мал азық бар жерде малдың басы. Тек еңбек ету керек болды. Осы жерде аудан әкімі Азамат Сафималиев өңір басшысына ауданның әлеуметтік экономикалық дамуынан хабардар етті. Биыл төрт түліктің өсімі байқалады. Соның ішінде асыл тұқымды шаруашылық саны 4-тен 8-ге ұлғайды. Ал кооперативтер 11-ге жетті. Ет экспортының көлемі де өсе түскен. Былтыр 136 тонна, ал биыл Алтайда 76 тонна ет шетелге шығарылған. Ауыз су және газбен қамту да өз деңгейінде. Барлық елді мекендерге газ келген. Былтыр 2017 жылы Майтөбек биыл өнеге келіп жатыр, сосын Жігерге. Жұмайт пен Майтөбекке былтыр келді, газ келгенде тек қана ауылға дейін келді, болды. Ары қарай өтілген жоқ. Біз ауылдық жергілікті бюджеттен қаражат бөліп, ауылдық ішкілік бәрін өсіруге қаражатын жұмсадық. Өнеге газ қашан береміз? Өнеге биыл бітіру керек. Бітіреді ғой, да? Управление энергетики жасап. Жұмайт қашан бітеді?
Жумаевпен енді облыстық бюджеттен біз осы бойынша көмек сұраймыз. Құжаттарын жасаңдар, биыл үлгірмейсіз ғой, енді келесі жылға жоспарлау керек. Биыл Жәнібек ауылында жалпы ұзындығы 10 шақырым болатын 9 көше жөнделмек. Бұған қоса ауыл шетінен тұрғын үй салуға 157 жер телімі бөлініп, бұған тегісті инженерлік желілер тартылған. Нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы аясында Жәнібек ауылының шығыс және батыс бөліктерінде 80 пәтерлі 40 үй салынуда. Шілде айында пайдалануға берілетін баспананың жалпы аумағы 7600 шаршы метрді құрамақ. Құрылыстың сапасына мән берген облыс әкімі аумақты қоршап, абаттандыруды тапсырды. Сондай-ақ Алтай Көлгенов Жәнібек шекаралық бекетінде болып, жағдайына назар салды. Бізде биыл мына катодты сүйдеуі салаларының бәрін жасап бітіріп жатырмыз. Қазір мына жерге тоже топырақ түсіріп, екі жағында мына екі жағында агранзабор. Агранзабордың мына жағында радиобарьер уже кешеден бастап уже жұмыс істеп тұр. Қанша адам өтеді күнде? Күнде 150-200 машина өтеді. Ал үлкен жүк машиналары өтеді ме? Үлкен жүк машиналары да. Үлкен жүк машиналары өтеді. Бір күнде 40-50 шақты. Жүк машина өтеді. Жол жасаймыз одан да көбейеді ғой. Көбейеді. Өйткені бүкіл ана шекарақтан өтетін жүк машиналар бізді GPS-пен келеді ғой мында. Соны ойлайды, мына жерде жол жақсы деп. Осыған орай облыс әкімі Ресей шекара бекетіне дейін қатқыл жол төселетінін жеткізді. Мұның өзі барыс келісті арттырып, екі жақты тауар айналымына серпін бермек. Рауан Дәлі, Ербол Мингалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.